Шыңғырлы ауданы Ащысай ауылдық округіне қарасты Амангелді ауылына таза ауыз су жетті. Өзекті мәселені шешуге Ақбұлақ бағдарламасы аясында 189 миллион теңге бөлініп, толық игерілген. Ауыл тұрғындарын қуанышқа бөлеген салтанатты шара жайында келесі бейнематериалда. Таза судан талай жыл тарғып келген амангелділіктер үшін бүгін ақ түйенің қарны жарылған күн. Елді мекенді сумен жабдықтау жұмыстары аяқталып, әр үйге тіршілік нәрі жеткізілді. Бұрын жұрт суды ауыл маңындағы құдықтан тасып ішетін, сапасы да сын көтермейтін дейді Ақат Бисенғалиева. Кейуана енді бейнетті күндердің артта қалғанына қуанышты. Тіпті үйімізге шейін суды кіргізіп бір. Енді мына жаңғырылды, бізде жаңғырайық деп әркім әлі келгенше осылай үйлеріне бәрін қойып, ана душын, туалетін бәрін сөйтіп атырмыз. Осының өзі өте көп рақат, әрі жайлы дүние үлкен кісілерге. Амангелді ауылында 200-ге жуық адам тұрады. Мал бағып күн көріп отырған халық енді кәсіптің өзге де түрін өрістетуге ниетті. Мамыр айында басталған құрылысты мердігер өз уақытында аяқтаған. Жоба құны 189 миллион теңге. Төрт құбыр қазылды. Төрт құбырдан бұл бірінші көтерме дейді, бірінші подъем. Одан мына екінші подъемға екі орта 8 километр қашықта. Сосын ауылдың ішін тараттық суды. Ауылдың ішіне сол 64 үйге су таратып, осы да біздерден резервуар салынды. Мына су көтеретін башня салынды, ол су таратқыш. Осы судан ары қарата Ащысай қалып кетеді. Барлығын уақытында бітірдік, ешқандай ешкімге жалобы жоқ. Жуырда мұндағы фельдшерлік акушерлік пункте күрделі жөндеуден өтіп, ел игілігіне берілді. Осылайша алақандай ғана ауылдың тіршілігі күн санап түзеліп келеді. Назерке Тоғжан, Владислав Ишкулов, Айдос Кисимов, Ақжайық арнасы.